Елімізде алғаш рет қазақстандықтар аудан мен облыстық маңызы бар қалалардың әкімдерін сайлады. Яғни халық көңілі түскен кандидатқа дауыс беруге мүмкіндік алды. Сонымен саяси науқанда 1600-дей сайлау комиссиясы жұмыс істеді. Бұлар 17 облыстық, 3 қалалық, 42 аудандық және 1500-ге жуық учаскелік сайлау комиссиясы. Саяси додаға 125 үміткер түсті, сайлаушылардың 63%-ға жуығы дауыс беріпті. Сайланған әкімдердің орташа жасы 46. Дауыс беру күні байқауда кандидаттардың сенім білдірген адамдары, байқаушылар және бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері жүзеге асырды. Барлығы 8,500-ға жуық азамат.